Ақтауда 100 оқушы бір мезетте күй шертіп, қала тұрғындары мен қонақтарына мерекелік көңіл күй сыйлады. Шара Республика күні қарсаңында ұйымдастырылған. Басты мақсат – өскелең ұрпақтың домбыраға деген қызығушылығын оятып, дәстүрлі музыка өнеріне баулу. Игі үрдісті жыл сайын жалғастыру жоспарланған. Шеруге зияткерлік мектептің қосперне домбырашылар ансамбіле қатысып, бір мезетте үш шығарманы орындады. Олар көпшілік алдында Абай Құнанбайұлының «Көзімнің қарасы», «Ерке сылқым» және «Жастар биі» күйін тартты. Ансамбіл мүшелерінің дені 7-ші сынып оқушылары. Олар бар жоғы 2 айдың ішінде домбыра шертуді үйреніп шыққан екен. Жалпы бұл шерудің басты мақсаты осы өскелең ұрпақтарға қазақ салт-дәстүрлерін, ғұрыптарын, осы қазақ ұлттық өнерін дәріптеу. 1990-дан бастап мүлтіксіз домбыра сабағы міндетті болғандықтан оларға дайындық күн сайын десе де болады. Жыл сайын өзіміздің күйлерімізді дайындап, реттеп, одан әрі жақсартып, осындай шараларға біз дайындала береміз. Ал мектеп директоры оқушылар домбыра ұстап, кем дегенде 2 күй үйреніп шығады деп отыр. Оның сөзінше, білім ордасы тек білім беріп қоймай, балаларды ұлттық өнерге де баулайды. Яғни мектепте тек қана академиялық білім ғана емес, өзіміздің ұлттық патриотизм, ұлттық рухты балаларды дамыту, жандандыру, қосымша энергетика беру. Және осы күнде өзі республика күнімен сәйкес келіп тұр, 90-ның соңы, яғни мерекелік көңіл күй сыйлау осындай мақсаттарда ұйымдастырып отырған флешмоб. Айта кетейік, зияткерлік мектепте мұндай шара жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Ал оқушылардың өнерін тамашалауға жиылған жұрт мерекелік көңіл күймен тарқасты. Махаббат Нұржанқызы, Информбюро, Маңғыстау облысы.